1941-45 жылдардағы соғыстың ерлікке толы қаһарлы жылдары уақыт өтіп, сағат сырған сайын тарих қойнауына еніп барады. Оны көргендердің де бүгінде қатары сиреген. Сондықтан соғыс және тыл ардагерлерінің ерен еңбегін өскелең ұрпаққа өнеге ету, ерлікке тағзым жасау біздің телеарнаның назарынан тысқары қалмақ емес. Түсірілім топ Сталинград түбіндегі қанды майданда шайқасқан Әли Осман әскеровтің шағырында да болып қайтты. 1418 тәулік қанды қырғын, өлімен өмір күресінің бел ортасы, жауғазындай жастығын құрбан еткен майдангер ақсақалдарымыз отаншылдық сезіммен қолынан қару алып сапқа тұрды. Жеңіс туының желбіреуі түрлі ұлт өкілдерінің тізе қосқан бірлігі мен ерлігінің нәтижесі. 2015 жылын шын жүректе құттылаймын. Сіздің заманыңызда соғыста елдікер мен Бейбіп жылдарында еңбектер сондай ақ жол. Әли Осман Асқаров ұлты өзге болғанмен жүрегі қазақ деп соғатын азамат. Тағдырдың тауқыметін тартқан ақсақал отбасымен Орта Азиядан жер ауып келіп, 19 жасында Сталинградқа елін қорғамаққа аттанады. Араға 7 жыл салып жеңіспен елге оралады. Бүгінде еліміз тыныш, халық ер мен ерліктің қадірін біледі. Жасалып жатқан қамқорлық соның айғағы. Сталинградский направлениеде ұрыша düştüm. 7 ноябрьда. Ұрыша бастадық. Барсақ Жуков команда Ленинград табанынан берді. Рокоссовский Сталинград табанын берді. Сталин айтты ки: "Жуков, Рокоссовский сейдінит" деді. Біз ки сейдінит болдық. Адам ұрпағымен көрікті. Атадан жалғыз қалған Әли Осман ақсақалдың өмірден ұққан осы. Соғыс жылдарында да, бейбіт заманда да қара жұмыстан көз ашпаған. Бүгінде 90-ның төртеуіне келді. Төрт перзентінен тараған 50-ге жуық немере мен 30-дан аса шөбере шөпшек сүйіп отыр. Олардың қызығын көріп жетістігіне куә. Бақыт деген осы болар дейді көргені көп қария. Мен осы атамның соғысқа қатысып, осы елді қорғаған үшін мақтаныштымын. Бізде Құдай қалса үлкен болсаң осы елге пайдалы бір ер болайық, батыр болайық, осы Қазақстанымыз жасай берсін, еш уақыт соғыс болмасын тағы сондай. Оларды ұмытпайды ешқашан, олар жасай берсін. Майдангердің жан жарасы соғыс алған жарақат емес, отбасынан, бауырынан бір заматта көз жасуы. Сол кездегі ортақ отанды қорғауды өзіне ұлы мұрат еткен Әли Осман ақсақал жеңістің тәтті дәмі ұрпаққа бұйырғанына дән разы. Көп ұлтты елдің бірлігі бекем болса, талай шыңды бағындырады дейді қарт майдангер. Ізінен ергендерді дәйім құшағын жайып, дәмін ұсынатын қазақ жұртын құрметтеуге шақырады. Нұргүл Тапаева, Ерлан Тұралиев, оңтүстік ақпарат.